Ассаламағалейкум, қазақ елі. Бүгінгі әңгімеміз мына соңғы жаңалықтарға байланысты. Ресей Госдумасының депутаты Сергей Савастьянов Қазақстанды және тағы 5 мемлекетті денацификациялау қажет деген мәлімдеме жасапты. Соған байланысты өз ойымды айта кетейін. Денацификация деген сөздің мағынасының өзі мына нацизмді жою, фашизмді жою деген сияқты мағына білдіреді екен. Соған байланысты өзімізге жауап берейікші. Қазақстанда нацизм бар ма? Менің ойымша Қазақстанда нацизм жоқ. Нацизм, фашизм Ресейде бар. Это спасение для России. Православный фашизм. Православный фашизм никого уничтожать не хочет, а хочет наоборот прославить русскую идею. Ты приезжай к нам в день преподобного Сергия два раза в год. 18 июня и 8 октября приезжай сам. Сергий Посад в один крестный ход. Привози своих друзей, приезжай сам. Нет, по крайней мере, мы там поднимем руку Сергея. Да? Да. На Красногорской площади. Қазақстан для казахов деген сөзді айтқан қазақты көрмеппін мен. Проводить Казахстан для казахов. Бірақ әлеуметтік желілерден Россия для русских, Москва для москвичей дегенді күнде көрем. Осы Ресей пропагандасына байланысты біздегі мына Қазақстандағы Ресей телеарналарының бәрін жабу керек деп есептеймін. Себебі осы Ресей пропагандасын тыңдап, мақтабас болып біткен адамдар өте көп. Мысалға соның біреуі Сергей Сатыбалдиевич Белялов. Пытаются проводить Казахстан для казахов. В Казахстане живут много национальностей, и все строят эту страну и платили налоги. В Советском Союзе вообще все строили. Моя мама из Сибири приехала, в Чимкентский шиферный завод строила. Выпустили ее с минимальной пенсией. Мы строим эту страну, это кто-то хочет сказать, какой-то этнический казах, что это его земля. А я здесь тогда, платя такие же налоги, участвую в этой стране, поддерживаю этот строй, я что тогда, раб? Да не будь такого. Просто будет здесь гражданская война очередная, если какая-то идиоты там Алашарду подымут свою, или всадника без головы будут подымать. Это будет очень нехорошо, потому что у меня в семье четверо детей, двое казахов, двое русских. Это что, они будут, что ли, между собой говорить, кто-то раб, кто-то не раб, у кого-то больше прав? У казахов не больше прав. Это такие же труженики, такие же люди, как татары, чеченцы, поляки, русские, украинцы. Мы народ Казахстана. Это мы. Это не какая-то нация одна, и которая ее обслуживает. Нет, это народы Казахстана. Сергей Белияловтың Алаш Ордаға қарсы болып жүргені, Кенесары ханды всадник без головы деп атағанының өзі, осы әрекеттердің өзінде қылмыстың құрамы бар. Мысалға, қазақтың идеологиясына қарсы деген сөз. Қазір Алаш Орданы, Кенесары ханды кез келген мектеп оқулықтарында оқушыларымызға барлықтарына дәріптеп жүрміз. Қазақтың қаһарман адамдары деп. Бұл кісі қазақтың идеологиясына қарсы шығып жүрген адам. Некоторые маргиналы пытаются проводить Казахстан для казахов. В Казахстане живут много национальностей, и все строят эту страну и платили налоги. В Советском Союзе вообще все строили. Моя мама из Сибири приехала, в Чимкентский шиферный завод строила. Выпустили ее с минимальной пенсией.
мы строим эту страну, это кто-то хочет сказать, какой-то этнический казах, что это его земля. А я здесь тогда, платя такие же налоги, участвую в этой стране, поддерживаю этот строй, я что тогда, раб? Я кто, деп сұрақ қояды, менде сол Сергейге сұрақ қоятын едім. Ты кто? Аты жөніңе қарасам, қазақ сияқтысың. Сатып алды деген әкең, Біләл деген атаң, бірақ өзің Сергейсің. Моя мать приехала из Сибири, построила Шымкентский завод, дейді. Өзге ұлт өкілдерінің бәрі келіп, бізге қазақтарға қалалар салып берген екен. Мы вам построили города, мы вас научили ссать стоя, деп айтатын әңгімені көп естіген біз кезінде. Біз сендердің сауаттарыңды аштық, біз сендерді оқыттық, тоқыттық, адам қылдық деген саясат бұл. Менің ойымша Сергей Сатыбалдыұлы Билялов аралас некеден туған адам сияқты. Осы аралас некелерге менің қарсылығым жоқ. Егер мысалға қазақ адам өзге ұлт өкілін алып отырса, өзге ұлт өкілінің қызын алса, сол өз келіншегіне қазақтың мәдениетін, тілін, дінін бәрін үйретсе, онда ондай некелерге рұқсат болу керек. Ал егер сен өзге ұлт өкілінің қызын алып, өз балаларыңды қазақ тәрбиелі алмасаң, өзге ұлт өкілінің қызын алудың қажеті жоқ деп санаймын. Оған мысал ретінде мына аралас некелерден туылған ұрпақтарды көрсетейін сіздерге. Мынау мысалға Кенесарының ұрпағы. Мынау мысалға Әлихан Бөкейхановтың ұрпағы. Осы біздің қазақтың ұлы тұлғаларының ұрпақтары қазір не тілін білмейді, не дінін білмейді, не ділін білмейді. Жүрген бір дүбәралар болып біткен. Себебі ассимиляцияға ұшыраған. Осындай мысалдарды көп келтіруге болады. Бұның бәрі нацизм емес, бұның бәрі ұлтшылдық, национализм. Өз ұлтыңды жақсы көріп құрметтесең, сол национализм деп ойлаймын. Нацизмға Қазақстанда жол жоқ. Оны барлықтарымыз білеміз. Шакай, Мустафа Шакай, кажется, да. Ну, это тот, который с Алаш Ордой против России и формировал Туркестанский легион. И потом зашел еще Хабар, снимал, оказывается, фильм 3 года назад о нем. И такой он белый, пушистый. Ну, тут как бы не было конного полка Алаш-Орды, который убивал русских в Сибири вместе с Колчаком, с этой сволочью.